Қайырлы таң, тәуелсіз Қазақстанның еңселі елі. Арман, әр таңда бейбітшілік бесігінде оянатын бақытта ғайын. Эфирде тұғыры биік тәуелсіздік атты арнайы жоба. Доброе утро, независимый Казахстан. Сегодня у нас необычный прямой эфир. Этот телемарафон мы посвящаем главному празднику нашей страны. Мы гордимся своей страной. Поводов для этого много, и подробнее о них мы поговорим в предстоящие 4 часа. Жансы, Олы Даланың Олық мерекесін жүргізіп тұрған үшеуіңізде тәуелсіздіктің құрдасы екенсіздер. Да, кстати, интересное совпадение. Я и Салтанат родились в 91-м году. Ал сіз Зейнаға тәуелсіздікке қол жеткізген шақтың куәгерсіз. Ендеше бүгінгі хабарды жүргізу бақыты екі буынның, екі заманның өкілдеріне бұйырыпты. Бүгінгі телемарафонымызда қызықты естелік, әсерлі әңгіме, әсем ән, салиқалы қонақтар бәрі бар. Біздің арнада болыңыздар. Бәрекелді, тәуелсіздік бұл еркіндікте екпін деген ата-бабаларымыздың асыл мұраты. Ал мың жылдықтар тоғысында бұл бақытты көру бүгінгі қазақстандықтардың кешенесіне жазылыпты. Зейнаға, сондықтан да бізге, яғни бүгінгі ұрпаққа артылған жауапкершіліктің жүгі өте ауыр. Ендіше аңсап жеткен, зарығып жеткен тәуелсіздігімізді көздің қарашығындай сақтайық. Қадірлей. Тұғыры биік тәуелсіздік атты мерекелік телемарафонымыздың мақсаты да сол. Тәуелсіздік пен теңдіктің, азаттық пен елдіктің қадірін, мәртебесін ұлықтау, ұрпаққа ұғындырып насихаттау. Олай болса, біз бұл күнге қалай жеттік? Еске түсірейікші. Осыдан 28 жыл бұрын әлем картасында бірнеше тәуелсіз мемлекеттер пайда болды. Оның ішінде Қазақстан да бар еді. Жалпы еліміз егемендікке қалай қол жеткізді дегенде, 1986 жылы Алматыда болған желтоқсан оқиғасын айтпай кетуге болмайды. Қазақ жастарының алаңға шығып өз пікірлерін білдіруі, КСРО атты алып құрылымның іргесін шайқауға бірден бір себеп болған жайт еді. Кеңес үкіметі басшыларының 1991 жылдың тамызындағы төтенше жағдайлар жөніндегі мемлекеттік комитетінің әйгілі шешімінен соң мемлекеттік думада Борис Ельцин Ресей аумағында коммунистік партияның қызметіне тыйым салу туралы жарлығына қол қойды. Ал 1991 жылы 23 сәуірде РКФСР, Украина, Қазақстан, Белоруссия, Өзбекстан, Әзербайжан, Қырғызстан, Тәжікстан және Түркменстан басшылары бас қосып, соның нәтижесінде 9+1 деп аталатын жаңа одақтық шарт дайындалды. Бұл одақ енді кеңестік егеменді республикалар одағы деп аталатын болды. Халық жүдеп, одақ көлемінде жаппай экономикалық дағдарыс басталды. Жұмыссыздық көбейіп, аймақтарда зейнетақы мен жалақы төленбей жатты.
1991 жылы 1-ші желтоқсанда Қазақ КСР-нің президентін сайлау өтті. Сайлау нәтижесі бойынша дауыс беруге қатысқандардың 98,178% дауысына ие болған Нұрсұлтан Назарбаев республика президенті болып сайланды. Верно служить народу нашей многонациональной республики, добросовестно выполнять возложенные на меня высокие обязанности президента Республики Казахстан. Ал 1991 жылдың 8-ші желтоқсанында Беларусь, Ресей және Украина елдерінің басшылары тәуелсіз мемлекеттер достастығын құру туралы келісімге қол қойды. Бұның өзі КСРО-ның нақты құлағанын білдірген еді. 10-ші желтоқсанда Жоғарғы кеңес Қазақ СССР-ін Қазақстан Республикасы деп атау туралы шешім қабылдады. Ал 16-ші желтоқсанда Қазақстан Республикасының тәуелсіздігі жария етілді. 1991 жылы 12-ші желтоқсан күні Қазақстандағы 1986 жылғы желтоқсанның 17-сі мен 18-сіндегі оқиғаларға қатысқан үшін жауаптылыққа тартылған азаматтарды ақтау туралы Қазақстан Республикасы президентінің жарлығы қабылданды. 1991 жылы 16-ші желтоқсан күні Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы Қазақстан Республикасының заңы қабылданды. Осы күні, яғни 1991 жылдың 16-ші желтоқсанында Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі жарияланды. Міне, осылайша Қазақстан өз алдына егеменді ел болды. Оның тұңғыш президенті болып Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев сайланды. Міне біз осылайша бірлігіміз бен еңбегіміз арқылы тарих сынағынан сүрінбей өттік, өтіп келеміз. Иә, сөзіңіздің жаны бар Зейнаға. Сол себепті де сол жылдарды толығырақ студиямызға арнайы шақыртылған құрметті қонақтарымыздан сұрайықшы. Иә, ендеше тәуелсіздіктің алғашқы жылдарының куәгерлері мемлекет және қоғам қайраткері Әділ Ахметов пен қоғам қайраткері Оразгүл Асанғазықызы ортамызда. Олай болса қарсы алайық. Құрметті қонақтарымызды қош келдіңіздер. Мереке құтты болсын. Мереке құтты болсын. Көңіл күйлеріңіз жақсы ма? Жақсы. Қош келдіңіздер. Төрлетіңіздер. Жүріңіздер, төрлетіңіздер. Міне сол жаңа марапатпен келіп отырсыздар. Құтты болсын марапаттарыңыз. Жоғарға қарай төрге шығыңыздар. Тәуелсіздік қарсаңында мына төстеріңізге әдемілеп тұрып отырамыз ба? Иә, мархабат. Әдемілеп тұрып, әдемі көркімен, сымбатымен, кәдімгі көздің жауын алып тұрған марапаттарыңыз құтты болсын. Шынымен де, Оразгүл Асанғазықызы, Әділ мырза, шынымен де биылғы жыл, биылғы тәуелсіздік мерекесі сіздер үшін ерекше болған сияқты. Өйткені осы жылы сіздерге міне дәл осындай теңдесі жоқ марапатта, марапат табыстап, халықтың қошеметіне ие болып жатырсыздар. Жалпы айтыңыздаршы, бұл ордендердің сіздер үшін маңызы қандай? Әрине, бұл ордендердің маңызы өте керемет деп айтуымыз керек. Өйткені осыдан 33 жыл бұрын біз тарихтың куәсіміз. 1986 жылы, мінекей осы желтоқсанның бүгін 16-сы ғой. 17-сі күні сол кездегі біздің басшымыз, елбасы, сол кездегі Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев жұмыстан кеткен кез болатын. Міне, дәл сол кезде қазақ жастары, әсіресе Алматыдағы оқушы жастар, студенттер жастар алаңға шығып, өздерінің пікірлерін білдірді. Себебі қолын дейтін азамат келді. Қазақстанда істемеген, үш қайнаса сорпасы қосылмайтын адам келді. Осыған біздің жастар наразылық білдірді. Тарихта бұл күн желтоқсан уақиғасы деп аталады. Ал шындығында бұл желтоқсан көтерілісі болатын. Тек қана Қазақстан жастары үшін емес, Қазақстан халқы үшін емес, бүкіл бұрынғы кеңес одағының күйреуіне алып білген нағыз көтеріліс Алматыда болды. Сондықтан сол кездегі құрбандыққа шалынғандар да болды. Ал бүгінгі жастар бақытты, соның жемісін көріп отыр. Сондықтан тәуелсіздіктен асқан мереке жоқ. Ең біздің көзіміздің қарашығындай сақтайтын ең үлкен мейрам, осы мейрам. Басқалар бұның қасында түкке де тұрмайды деп айтуға болады. Бәрекелді, рахмет. Оразгүл апа, енді сіз үшін маңызы қандай осы марапат? Мен үшін орны ерекше. Өйткені тәуелсіздіктің тәуетер нағыз рухы бұл рух. Рух тілде жатыр.
елбасымыз болашаққа бағдар рухани жаңғыру деген мақаласында кез келген ұлттың ұлттық коды болады деді. Ол ұлттық код терең тарихтан нәр алу керек деді. Және президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы біздің қазақ тілі ұлтаралық тіл болады. Мемлекеттік тілдік дәрежесі көді. Осыған жасалынып жатырған мынау латынға көшуге байланысты. Біз Атыраудан бастап, сонау Алтайға дейін, Алатаудан бастап, Арқаға дейін осы қазақ тілін насихаттап жүрдік. Мен ойлаймын, менің марапатым бүкіл қазақ тілін қолдаған қалың елім осы мәдениет және спорт министрлігінің тіл комитетінің істеген үлкен еңбегіне берілген баға деп. Мен үшін өте қуанышты. Рахмет, Әділ Мырза, енді сіз кезінде парламентте қызмет атқардыңыз, еліміздің сыртқы істер саласында еңбек еттіңіз. Жалпы осы тәуелсіздік алған жылдармен осы тәуелсіздікке дейінгі және одан кейінгі жылдардағы айырмашылық қандай бүгінгі күнде? Әрине, жермен көктей. Біздің сыртқы саясатымыздың жүйеленуі туралы сұрасақ сізден. Рахмет, мен осы сыртқы саясатқа байланысты айтпастан бұрын бір монографияны айтып кеткім келіп тұр. 86 жылғы уақиға желтоқсан көтерілісі Америкада қазақтар деген кітап шықты. Америкадағы оның авторы Марта Брилл Олкотт дейтін Орта Азия мен Қазақстанға машықтанған осы біздің Ресей империясының құрамында болған кездегі тарихымызды зерттеген, содан кейін кеңес дәуіріндегі тарихымызды зерттеген үлкен профессордың қазақтар деген кітабы шықты. 86 жылғы уақиғаны көтерілісті Марта Брилл сол кітапта жазды. Көрдіңіз бе? Біз ғана, біздің еліміз ғана емес, бұл бүкіл жер шарында бұл үлкен резонанс тудырған уақиға болған. Ал енді мен кейін сыртқы саясатпен де айланыстым, сыртқы істер министрінің бірінші орынбасары болдым, Ұлыбританияда елші болдым. Енді айырмашылық деген жермен көктей ғой, жаңа өздеріңіздің сұрақтарыңыз. Одан бері, мінекей, 86 жылда мен салыстыратын болсаңыз, 30 жыл уақытың ішінде, оның ішінде 28 жыл егемендік дәуірде, Қазақстанның сол кездегімен салыстырғандағы жағдайы жермен көктей. Өйткені Қазақстан Біріккен Ұлттар ұйымының мүшесі болды. Ірі-ірі халықаралық ұйымдардың мүшесі болды. Мына Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының мүшесі болды. Азияда өзара іс-қимыл және сенім шаралары дейтін кеңестің құрылтайшысы болды. Мынау Шанхай ұйымының да құрылтайшысы болды. Мынау қазіргі бүкіл ТМД елдерінің өзінің одағы бар ғой, мысалы, шарт ұйымы. Сол шарт ұйымына да кіреді. Тіпті мінекей Евразиялық экономикалық одақтың да мүшесі. Одан бергі жүріп өткен жолымыз, ол бір дәуірге, бір ғасырға татитын біздер жолдан өттік. Халқымыз үлкен-үлкен мега жобаларды іске асырды деп айтуымыз керек. Қазіргі біздің жастар осыны түсіну керек, осыны сезіну керек. Өйткені оп-оңай тұра қалған сияқты. Мен сыртқы істер министрінің бірінші орынбасары болып жатқанда осы сол жағалауда ештеңе жоқ болатын. Кейбіреулер балық аулап, кейбіреулер қоян атып жүретін. Міне қазір үлкен қала тұр. Бұл жер жүзіндегі кез келген қаладан, мегаполистен ешқандай айырмасы жоқ. Еуропаның бәрін араладық, Американы араладық, ешқайсынан кем емес. Бәрекелді, рахмет Әділ аға пікіріңізге. Ал Оразгүл апай, енді сізге келсек, енді тәуелсіздіктің бастапқы жылдары сіз еліміздің оңтүстік өңірінде жергілікті атқарушы органдарда біраз жыл қызмет еттіңіз. Енді сол кездегі ахуалды айтып беріңізші, қандай еді ол кездегі жағдай? Жалпы шүкір деуіміз керек. Дұрыс айтасыз. Үлкен сол тәуелсіздіктің алғашқы жылында елбасының үлкен сенімімен көп жігіттердің ортасында саусақпен санайтын қыздың бірі болып, мен қазіргі Түркістан облысы Сарыағаш ауданының алғашқы әкімі болып тағайындалдым. Сол кезде біздің Бекболатов деген автотранспорт министрлігінің жолдар министрлігі барып Сарыағашқа демалды. Әлі есімде сонда Сарыағаштың жолдары, Ташкенттің жолдары теп-тегісте Сарыағашқа өткен кезде ой шұқыр болатын. Сол кісіні апарып көрсетіп едім, не дейсің енді? Не дейсің енді? Мына өзбектер сенің Алматыңа бармайды, Сарыағаштың жолымен Қазақстанға баға береді, мына жолды жөндеу керек деді. Сонда жұрт жалақы таппай жатқан кезде, зейнетақысын ала алмай жатқан кезде біз Сарыағаш ауданына 40 шақырым жол салдық, 4 көпір салдық. Сосын ең үлкені қасамдап қалған, мысалы, Ташкенмен орталықтағы ауылдың аты Красный Восток еді, бер жағысы Черняевка еді.
бергі жағы табольный. Осының бәрі тәуелсіздің бастапқы жылында жасалды. Бастапқы жылында соны ауыстырды. Өзінің тарихын атын бердік. Біреуін Жібек жолы, біреуін Ербісек. Жалпы бір 70% қазақ тұратын ауылда басшыларының біреуі орыс болғандықтан жиналыс орыс тілінде өтетін. Сонда жаңағы райкомның мүшелері, аудандық кеңестің депутаттары, еңбегерлері болады да, бірақ ол кісі орыс тілге шорқақ. Ана басшы түсінсін деп, соларды кәдімгі ақтар тез орысша сөйлететін. 89 жыл тіл туралы заң қабылданған, 92 жылы февральда барғанда 3 ай бердім. 3 айдан кейін Сарыағаштың бүкіл жиналысы қазақ тілінде өтеді. Мінекей бүгін Сарыағаш, сол кезде 40 шақырым Дербісекке салған жолымыз, мен 20 жылдан кейін депутат болып барғанда, сол жердің депутаты бір жігіт сөйлеп айтты. 20 жыл болды салған жолымыздың мұрты бұзылған. Әр көшеде асфальт төселінген, өскен, өнген Сарыағаш. Енді құрметті қонақтар, бүгін енді ұлық мереке, мерекелік тілектеріңізді тыңдасақ. Қазақтың керемет мақалы бар, мәтелі деп айтуға болады. Егемен болмай, ел болмас, етектен кезіп, жең болмас дейді. Ата-бабамыз осыны ғасырлар бой аңсаған еді. Мынау Молдағалиев дейтін ақынның бір мың өліп, мың тірілген қазақ дегені бар ғой, ол рас. Сол ғасырлар бойы аңсаған егемендік, мінекей 1991 жылы келді, оның күн шуағы да болды, көлеңкесі де болды, оның құрбаны да болды, оның жақсылығы да болды. Бүкіл әлемді дүр сілкіндірді. Кеңес одағының қабырғасын күйретіп, бұрынғы кеңес одағының орнына 15 республика жаңа егемен мемлекеттер пайда болды. Міне бұның маңызы осындай. Осындай егемендігімізді көздің қарашығындай сақтайық. Елдің бірлігін сақтайық. Анау барлығы империялардың құрған себебі сырттан келіп жауылған жоқ, ішінен іріген. Ішіндегі ауыз біршілік болмаса, бірлік болмаса, іш нәрсе болмайды. Кеше театрда өткен жиналыста да елбасы осы бірлікке шақырды. Мына қазіргі сайлаудан жаңадан сайланған президентке де құтты болсын айтты. Сол президенттің төңірегінде бәріміз жиылып, осы егеменімізді көзінің қарашығындай сақтайық деген ұран тастады. Бұл осыдан артық не айтуға болады? Рахмет, әділ. Оразгүл апай. Сіздің бір ауыз тілегі. Біздің қазіргі ұрпақ өте бақытты. Өйткені кешегі жаңаға айтып отырған 1986 жылы оқиға, оның алдында алаш арыстарының осы 13 желтоқсанды құрып азғана-ғана уақыт өмір сүрді, бізге үлкен үлгі тастап кетті. Мен жастарға бір нәрсені айтқым келеді. Қазіргі жастар қандай болу керек десе, бірнеше тіл білсін, бірақ Димаштай болу керек. Мысалы, Димаш қазақ тілінде еркін сөйлейді. Кім айтады, Димаш ағылшын, орыс, қытай тілдерінде. Сондықтан жастар ағылшын, орыс тілін білгеніне мақтанбай, өзінің тәуелсіз елдің, тәуелсіз ұрпағы, мен қазақпын, міні менің тілім деп, әлемге паш ететіндей алдарындағы шамшырақтарым Димаш болсын. Халел Досмұхамбетов айтады, өз тіліңді біле тұрып, өзге тілде сөйлесең, сүйінішсің. Өз тіліңді білмей тұрып, өзге тілде сайрасаң, күйінішсің. Мен қазіргі жастардың тәуелсіздікті бағалап, әр күндеріңді бағалап, ата-бабаң армандаған өмір саған бұйырған екен, тәуелсіздікке лайықты тәуелсіз азамат бол, алдыңдағы шамшырағың Димашқа ұқса. Барлықтарыңызға, бастарыңызға амандық, отбастарыңызға береке бірлік тілеймін. Тәуелсіздік мәңгі болсын. Бәрекелді, көп рахмет. Баршамызға осы тұғыры бүйік тәуелсіздік мерекесі құтты болсын. Айтқаныңыз келсін. Енді мерекемізді ары қарай тамаша бимен әрлейік, бірге отырып, мемлекеттік наз би театрына кезек берейік. Бірге тамашалар. Thank you.
Бәрекелді жігіттерімізге мың алғыс. Тамаша, көк туымыз дәл осылай зейнаға бейбіт аспанымыздың астында мәңгілік желбіресе екен. Айтқаныңыз келсін. 50 жылда ел жаңа десе де біздің Қазақстан тәуелсіздік алған 28 жылда қарыштап дамыған төрткіл дүние бағалаған елге айналды. Өзгелер ғасырлар бағындыратын биіктерге ширек ғасырдан аз уақытта қол жеткіздік. Экономикасы әлеуетті. Ішкі сыртқы саясаты тұрақты. Халықаралық қауымдастықтарда мәртебесі мойындалған ел болды. Экономикаға қатысты айтсақ, индустрияландыру мемлекеттің экономикалық саясатының өзегі. Индустрияландыру саласындағы мемлекеттік бағдарламалар қолға алынғалы Қазақстанда 1250 жоба іске қосылған. Олардың жалпы құны жұмсалған жеке инвестициялар көлемі мен өнімділік қуатын өсіру табысын қоса есептегенде 7,9 триллион теңге болған. Тамаша. Зейнаға 28 жылда жеткен бұдан өзге де жетістіктерге дәл қазір шолу жасасақ. Тәуелсіздік шежіресін парақтасақ, Қазақстанның егемендіктің елең алаңында қандай ауыртпалықты басынан кешкенін көре аламыз. Ел өміріндегі ең елеулі оқиғалар қандай еді? 1991 жылдың 29 тамызында Қазақ КСР президентінің семей ядролық сынақ полигонын жабу туралы жарлығы шықты. Қазақ жерінде 40 жылдан астам уақыт бойы сынақ жүргізілген ядролық қаруға нүкте қойылды. 1991 жылдың 2 қазанында Байқоңырдан Союз ТМ-13 кемесімен ғарышқа ұшты. 1991 жылы 1 желтоқсанда Қазақ КСР-нің президентін сайлау өтті. Сайлау нәтижесі бойынша дауыс беруге қатысқандардың 98,78% дауысын жинаған Нұрсұлтан Назарбаев республика президенті болып сайланды. 1992 жылы 30 қаңтарда Қазақстан Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына кірді. 1992 жылы 8 мамырда Қазақстан Республикасының дербес қарулы күштері құрылды. 1992 жылы 22 мамырда Қазақстан ЮНЕСКО құрамына енді. Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері қабылданды. Прошу встать для официального представления новых государственных символов Республики Казахстан. 1993 жыл Қазақстан Республикасының тұңғыш конституциясы қабылданды. 1993 жылы 26 ақпанда республика аймағының тұтастығын, біркелкілігін, өзгешелігін дәлелдейтін Қазақстан Республикасының мемлекеттік шекарасы туралы заңы өз күшіне енді. Қазақстан Республикасының теңгесі айналымға түсті. Оған атақты тұлғалардың суреті басылып шықты. 1993 жылы Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев болашақ бағдарламасын тағайындады. 1994 жылы 6 шілдеде жоғарғы кеңес депутаттары Астананы Ақмола қаласына көшіруге шешім қабылдады. 1995 жыл Қазақстан Республикасының конституциясы толықтырылып қайта қабылданды. Президент жарлығымен Қазақстан Халқы Ассамблеясы құрылды. 1996 жылы 3 сәуірде Қазақстандағы қазақ ұлтының азаматтары құжатқа тарихи халық дәстүрге сәйкес өз әкесінің аты жөнін ата бабасының атымен жаздыруға мүмкіндік алды. 1997 жылы 11 шілдеде Қазақстан Республикасындағы тіл туралы Қазақстан Республикасының заңы қабылданды. 1997 жылы 8 қарашада мемлекеттік рәміздермен Қазақстан президентінің байрағын Алматы қаласынан Ақмола қаласына табыс ету салтанаты өтті. 1998 жыл Ақмола атауын Астана қаласы деп өзгерту туралы президент жарлығы шықты. 1998 жылдың 1 маусымында Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің әуе қорғанысы күштері құрылды. 1999 жылдың шілдесінде Астана қаласы ЮНЕСКО-ның әлем қаласы сыйлығымен марапатталды. 2000 жыл семей ядролық сынақ полигоны бір жола жабылды. 2001 жылы 14 маусымда Шанхай бестігі Өзбекстанмен толығып Шанхай ынтымақтастық ұйымы құрылды. 2002 жылы Астанада Бәйтерек монументі пайда болды. 2003 жыл қандастарымыздың тарихи отанына оралуы бағдарламасы қабылданды. 2004 жыл Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы қабылданды. 2005 жыл Ресейде Абай жылы аталып өтті. 2006 жыл жаңа әнұран қабылданды. 2007 жыл білім туралы заң қабылданды. 2008 жыл қандастарымыздың көшіп келу квотасы туралы Қазақстан Республикасы президентінің жарлығы шықты. 2009 жылы қаңтар айында Қазақстан Республикасында ұлттық халық санағы өтті. 2010 жыл Қазақстан Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық жөніндегі ұйымға төрағалық қызметіне кірісті. 2011 жылы Қазақстан, Ресей және Беларусия елдерінің арасындағы кедендік одақтың жұмыс
жұмысы басталды. Қазақстанда 7-ші қысқы Азия ойындары өтті. 2012 жыл Қазақстан үшін спорт саласында үлкен жетістіктерге толы болды. Лондон Олимпиадасында Қазақстан құрамасы 7 алтын алып, жалпы командалық есепте 12-ші орынға ие болды. 2013 жыл Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың бұйрығы бойынша барлық зейнетақы қорлары бірігіп, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры құрылды. 2014 жыл Еуразиялық экономикалық одақ құрылды. 2015 жыл 100 нақты қадам ұлт жоспары қабылданды. 2016 жыл нұрлы жер бағдарламасы қабылданды. Рио-де-Жанейрода өткен жазғы Олимпиада ойындарында Қазақстан спортшылары 17 медаль ұтып, 22-ші орынды иеленді. 2017 жыл елордада Экспо 2017 көрмесі өтіп, оған 115-ке жуық елдің өкілдері қатысты. Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесіне төраға болды. 2018 жыл Ақтауда Каспий теңізі жағалауы елдерінің саммиті өтті. Астана халықаралық қаржы орталығы ашылды. 2019 жыл 19 наурыз күні елбасы Нұрсұлтан Назарбаев республикалық телеарналар арқылы Қазақстан халқына арналған мәлімдемесінде президенттік өкілеттігін тоқтататынын жария етті. Ал сол кездегі Сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев мемлекет басшысының міндетін атқарды. Артынша 9 маусымда өткен кезектен тыс президенттік сайлауда Қасым Жомарт Тоқаев басым дауысқа ие болып, президент болып сайланды. Еліміздің тәуелсіздігінің 28 жылы көз алдымыздан осылай сырғып өтті. Біздің мерекелік студиямызға келген тағы да қонақтарымыз бар. Бүгін біздің ортамызда әнші Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Алтынай Жорабаева, қош келдіңіз. Және актер Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Нұркен Өтеуілов отыр, қош келдіңіздер. Ал мереке құтты болсын. Енді сіздерге қояр алғашқы сауалымыз, жалпы осы тәуелсіздік еліміздің мәдениет, өнер саласына қандай мүмкіндіктер ашты? Біріншіден тәуелсіздік мерекесі құтты болсын. Бұл мерекені әр адам өзінің болмысымен, санасымен, жүрегімен сезінетін үлкен мереке деп білемін өз басым. Енді мәдениетке келетін болсақ, тәуелсіздік алғалы бері өзім театр саласында осы істеп жүргеннен кейін мәдениет саласында біздің әр облыста театрлар ашылды. Қазір 50-ден астам, 60-тан астам театрлар бар. Оның ішінде жекеменшік қаншама театрлар бар. Дегенмен осы өзіміздің төл туындыларымыз жаңағы сахнаға шықты. Қаншама дәстүр салт дәстүрлеріміз дәріптелді осы театр арқылы. Театр көбейсе, түрме азаяды деген Шерханамыздың жақсы сөзі бар. Сол сияқты театрдың енді сапасы да қазір Аллаға шүкір деп айтуға болады. Рахмет. Сіздің пікіріңіз қандай? Қайырлы таң баршаңызға. Әрине, тәуелсіздігіміздің тұғыры биік болсын, елімізде тыныштық болып, осы бақыт күнімізден айырмасын. Айтқаныңыз келсін. Тәуелсіздігіміз маңдайымызға мәңгілікке бұйырсын деп тілейміз. Және әрине, Нұркен аға керемет сөздер айтып кетті. Осы әлде де, бірақ та біздің 28 жыл өтсе де біздің тәуелсіздікке деген түсінік әлде басқаша сияқты. Мысалға жаңа ғана аға екеміз сөйлесіп отырмыз да. Әлде тереңірек түсінік. Ол 16 желтоқсан, енді 86 жылдағы жағдайды бар біледі. Содан біздің қандастарымыздың қас қаны қалғанша деген сияқты жан бидай етіп, содан солардың арманын орындалған күн деп ойлаймын да. Соны да ескере отырып, таңертең жаңағыдай тұрып, сол ескерткіштерге гүл шоқтарын қойып бастап, арғарай тойлану керек, Құран бағыштап деген сияқты. Деп соны жаңағыдай. Болу тиіс деп ойлаймыз. Оны тоқталамыз, иә? Иә, ол әлде де 28 жыл өтсе де, ол тек қана тәуелсіздік күні ғана мереке етіп қана тойланып келе жатыр. Дегенмен де біз боздақтарға Құран бағыш салып, соларды еске алып барып, тойлаған дұрыс сұрақ сияқты. Қалай қол жеткізгенімізді ұмытпауымыз керек, иә? Нұркен мырза, енді шынымен де сөзіңіз аузыңызда, жоғарыда айттыңыз, биыл театр үшін, жалпы мәдени ошақтар үшін өте бір үлкен жемісті жыл болды деп, иә? Келесі жылдан бастап театрларда қызмет ететін қызметкерлердің, актерлердің жалақысы өседі дегенді естідік біз. Енді, бұл бір өнер үшін, иә, театр майталмандары үшін үлкен бір мотивация шығар. Әрине, содан кейін тағы бір үлкен жаңалық, Алла қаласа, осы 20-шы жылы осы елордамызда, Нұрсұлтан қаласында үлкен театр
салынып жатыр. Сол халыққа, актерларға жаңағы өнер ордасына берілет. Алла қаласы осы жазда ашылады. Бұл ел үшін, өнер үшін үлкен жаңалық. Әрине үлкен жаңалық. Еңсесі биік үлкен театр салынып жатыр. Ол осы ең үлкен жаңалық. Құтты болсын, қуаныштымыз өте. Рахимда, рахмет, енді Алтынай ханымға бір сауалым бар еді. Жалпы енді осы тәуелсіздік дауылы барды, оны ұстап тұру бар. Осыған байланысты еліміздің жастарын ұлтжандылыққа тәрбиелеуде өнер адамдарының рөлі қандай болу керек? Енді осы көбінесе біздің өнер адамдар, енді қарапайым халықпен бірдей болғанмен де, біздің ерекшелігі танымалдылығымыз, мысалға, осы өнер адамдарына қарап бой түзейді. Кішкене олардың, қазір енді желінің дамыған заманы, біздің жаңағы оқырмандарымызға да қарап жатады, мысалға, қанша адам оқиды, соғанда қарап, сол әрбір өнер адамына бой түзеп жатқан, енді халық қой, сол себепті оның ролі, басымырақ деп ойлаймын, жаңа ғана ағада айтып жатырды, театр көбейсе жаңағыдай түрме азаяды деген сияқты. Өнерді мәдениет ошақтары көбейіп, және де соған бой түзеп, біздің мәдени ортамызды кеңейткен сайын, мен ойлаймын, қарапайым халықта со көш жаңағы сомен артынан еріп. Түзеледі, сонымен? Иә? Орыстың ұлы ойшылы бар, Чадаев деген, білесіңдер ғой? Білеміз. Соның ойында, бұлай деп айтқан, менің ойымда отанға мейлінше пайдалы болудың әрі жалғыз төте жолы, оны қапысыз тану дейді. Біз ұрпаққа да, өзімізге де тәуелсіздік не екенін тануымыз керек. Дұрыс айтасыз. Болмысымызбен білуіміз керек, жаңаған айттым ғой. Санамызбен, жүрегімізбен сезінуіміз керек, қандай мереке екенін. Тек қана жаңағы ат үсті қарап кетпей, осының бір формасын тауымыз керек. Ойланатын насихаттауымыз керек. Насихат демекші, сіздер енді ел алдында жүргеннен кейін осындай елдің рухын көтеретін патриоттық әндеріңіз арқылы насихаттап, осы тәуелсіздіктің ұғымын одан әрі кеңейте түсіп. Енді әркім өз жұмысын жасап жатқан дүние ғой енді. Менің де енді әнші болғаннан кейін менің репертуарымда еліме деген, жерме деген патриоттық сезімді қалай көрсетуім керек? Менің әнім арқылы көрсетуім керек, мысалға. Қазақстаным алға деген әніңіз өте керемет шапты. Қазақстаным алға бар, Қазақстаным бар, елімнің жүрек астана. Енді репертуарымда көп елімізге деген патриоттық әндер. Ендіше сол әндердің бірнің бірегейін дәл қазір осы студияда біздің көрімендерімізге мерекелік тарту есебінде тыңдап көрекші. Рахмет енді. Айнұр Тұрсынбаеваның сөзіне жазылған өзімнің жүрегімнен шыққан әнім «Қазақстаным» деп аталады. Тамаша. Тамаша. Бірге тыңдайық ендеше. Қош келдіңіз. Төрлетіңіз. Тамаша. Керемет әніңіз керемет екен. Көп рахмет. Көп рахмет. Өнеріңіз өрлей берсін. Көңілді бір серпіттіңіз. Тамаша ғой, асынай ән салған езде. Дұрыс айтасыз, кәдімгідей жігерленіп, рухымыз көтеріліп. Рахмет. Тәуелсіздік мерекесі қазақстандықтарға ғана емес, шетте жүрген барлық этникалық қазаққа ортақ мейрам. Әлемнің түкпір-түкпіріндегі қазақ диаспоралары бұл мерекені өздерінше тойлап жатыр. Мысалы, Кореяда қандастарымыз тәуелсіздік күнін асыға күтеді. Менің білуімше, биыл тіпті палау пати жасаған көрінеді. Сеулдегі әріптесіміз Владислав Цой мерекелік шаралардың ортасында болған екен, соған кезек берейік. Корея, Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күніне арналған шара Сеулдың орталығында орналасқан қонақ үйінде өтті. Мұнда дипломаттармен Кореяда тұратын және білім алатын қазақстандықтар жиналды. Елшіліктегі салтанатты қабылдау студент Аян Амангелдиновтың орындауындағы әнұраннан басталды. Кеш қонақтары Қазақстанның өндірушілер ұсынылған бал мен шоколадтан және қазақтың ұлттық тағамдарынан дәм татты. Ал осы елде оқып жүрген студенттер мен қазақ диаспорасының өкілдері өз өнерлерін көрсетті. Әйгілі Корея операсының әншісі Лим Чон Хва Абайдың «Көзімнің қарасы» әнін айтып берді. Профессор бұл әнді Алматыға келген сапарында үйреніп алыпты. Мен барша қазақ халқын ел тәуелсіздігінің 28 жылдығымен құттықтаймын. Болашақта Қазақстан дамыған елдер қатарында болсын. Мен әрқашанда сіздерге тілекшімін.
Сондаяқ салтанатты қабылдауға Қазақстан мен Корея арасындағы байланысты нығайтуға үлесін қосқан адамдарда шақырылды. Солардың бірі Хангук университетінің студенттері мен оқытушылары. Аталмыш оқу орнындағы Орталық Азия факультетінде Қазақстан тану деген пән оқытылады. Бұл Кореядағы жалғыз қазақ бөлімше болып табылады. Чой Нурай осы университетті бітіріп, Қазақстанға қатысты мекемелерде жұмыс істеген. Тәуелсіздік мағынасы өте маған өте үлкен. Кореяда да бүгінгі кезде тәуелсіздік болғандықтан мемлекетті болу үшін енді халықтарға немесе отаны сақтау үшін өте маңызды енді үлкен сөз деп ойлаймын. Тәуелсіздік күнің тек Сеулде ғана емес, басқа оңтүстік кореялық қалаларда да тойлап жатыр. Қазір біз Чанвон қаласындамыз. Осында 400-дей жерлестеріміз тұрады. Бүгін олар осы қаладағы жалғыз Орталық Азиялық мейрамханада жиналды. Осында палау фестивалі өтіп жатыр. Көрейік. Міне осында мереке болып жатыр. Қазақ және өзбек мәдениеті көрсетілді. Ұлттық тағамдар қойылды. Ең бастысы палау үстелде болды. Бақыт тілеймін, елге тыныштық тілеймін, амандық тілеймін. Бәріміздің де еліміз ағы мұстақылық болғаннан кейін көп ерскенлік пе жерістік, дос болып бір дастарханның атрафында отырғанымыз үшін де осында жетіскенлік жетістік деп ойлаймын. Шараға қазақ диаспорасының өкілдері қатысты. Ендеше солармен сөйлесейік. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Бұл күн ата-бабамыздың бұрыннан армандап келе жатқан ұлы күн. Сол үшін барлық қазақстандықтарды тәуелсіздік күнімен құттықтаймыз. Аман болыңыздар. Жұртымыз тыныш, еліміз аман болсын. Тәуелсіздіктің арқасында еліміз бейбіт мемлекет ретінде әлемде танымал болды. Қазақ тілінің мәртебесі көтеріліп, мәдениетіміз бен әдебиетімізді де төрткүл дүние танып жатыр. Ендеше егемен еліміздің тәуелсіздігі тұғырлы болсын. Барша қазақстандықтарды мерекемен құттықтаймын. Владислав Цой, арнайы телемарафон үшін оңтүстік Кореядан. Сеулден сюжет жолдаған Владислав бауырымызға мыңдағыр рахмет айтқымыз келеді. Сюжеттен көргенімізде Зейнаға Кореяда, Корей университеттерінде Қазақстан тану пәнінің болуы шынымен де жүрекке бір ерекше сезім ұялатады екен. Дұрыс айтасыз, оныңыз рас. КСРО тараған соң оның құрамында болған барлық елдердің абдырап қалғаны рас. Бәрін басынан бастады. Қазақстан алдымен шекарасын тас түйін бекітіп алды. Өйтпегенде КСРО кеңістігінде шекарасын сызбаған кей елдер сияқты біраз территориясынан айырылып қалар еді. Рас, 13400 шақырымға созылған шекараны бекіту оңай болған жоқ. Көршілермен бейбіт келісімге келе отырып, ешкімге ренжімей, ешкімді ренжітпей, өз шекарамызды айқындап алуға біраз күш жұмсалды. Алтай мен Атыраудың аралығындағы Ұланғайыр даланың шекарасы қай тұстан қалай сызылды, қайтып сызылды көрейік. Тәуелсіз елдің ең басты белгісі заңды түрде белгіленген өз территориясының болуы. Сондықтан тәуелсіздіктің алғашқы таңынан ақ төрткүл дүниенің төрт құбыласынан дос іздеген елбасы Нұрсұлтан Назарбаев дипломатиялық қызметтің алдына шекаралық шептерді анықтап, құжаттау міндетін қойды және жұмыс тобын өзі басқарды. Еліміз егемендік алғаннан бері біздің күн тәртібінде ең үлкен мәселе, ең күрделі мәселе бұл шекарамызды бекіту болып шықты. Себебі бұрын бізде заң тұрғысынан шекара болған жоқ, тек әкімшілік қана шекара болды. 1991 жылға дейін Қытаймен келіссөздерді кеңестік үкімет делегациясы жүргізген болатын. 1992 жылдан бастап Қазақстан өз делегациясын жасақтап, Қытаймен шекараға қатысты келіссөздерді егемен ел ретінде жүргізді. Екі ел арасындағы шекараларды делимитациялау туралы келіссөздер 1992-1998 жылдары өтіп, 2002 жылы Бейжінде Қазақстанның сол кездегі сыртқы істер министрі Қасым Жомарт Тоқаев пен Қытайдың сыртқы істер министрі екі ел үкіметтері арасындағы Қазақстан-Қытай мемлекеттік шекарасының сызығын демаркациялау туралы хаттамаға қол қойды. Қазақстан-Қырғызстан мемлекеттік шекарасын делимитациялау жөніндегі келіссөздер
1999 жылдан 2001 жылға дейін жалғасты. Бұл процесс мемлекет башыларының 2001 жылы Елордада шегара туралы шартқа қол қойумен аяқталды. Ал Қазақстан-Өзбекстан мемлекеттік шегарасын делимитациялау үдерісі 2002 жылдар аралығында өтті. Бұл процесті екі кезеңге бөлуге болады. Бірінші кезеңде шегара сызығының 96% анықталса, екінші кезеңде шегара сызығы толық нақтыланып, бекітіліп, 2002 жылдың 9 қыркүйегінде Қазақтың елордасында Қазақстан мен Өзбекстан президенттері қол қойған шартты әзірлеумен аяқталды. Қазақстан мен Түркменстанның мемлекеттік шекарасын делимитациялау және оны демаркациялау үдерісі туралы шартқа мемлекет басшылары 2001 жылдың 5 шілдесінде елордада қол қойды. Ал солтүстіктегі қуатты көршіміз Қазақстан-Ресей мемлекеттік шекарасын делимитациялау туралы келіссөздер 1999 жылы басталып, 2005 жылдың қаңтарына дейін жалғасты. Қазақстан-Ресей мемлекеттік шекарасы туралы шартқа екі ел президенттері 2005 жылдың 18 қаңтарында қол қойды. Бұл құжат 2006 жылдың 12 қаңтарында күшіне енді. Оқ шығармай, тұтастығы мен азаттығын сақтап, тар құрсаудан босап шыққан Қазақстан бүгінде әлем назарында. 14,5 шақырым төңіректегі шекараның барлығын келіссөзбен бекітіп, Біріккен Ұлттар Ұйымына тапсырдық. Бұл шекараның 1-2 километр жері шешілмесе, ол ылғи төбелес соғыс. Тәуелсіздік батырларымыздың ұлы даланың қарыс жерін қорғау үшін төгілген қаны мен терінің өтеуі, бабалар арманы, аналар тілегі, ал шегенделген шекара тәуелсіздік тұғыры, ұлттық қауіпсіздіктің кепілі. Шынымен де Қазақстанымыз жер аумағы бойынша, жер көлемі бойынша, әлем бойынша 9 орында тұрғанын біз мақтанышпен, ерекше мақтанышпен айтамыз. Дегенмен де сол 9 орынға жетудің өзінде қанша күш жатыр, қанша жігер жатыр десеңізші. Әрине. Кеше ғана елбасы құттықтау сөзінде тәуелсіздік дегеніміз бұл жалпыға ортақ еңбек деді. Яғни ғылым қуып, білім іздегендердің, барша мамандық иелерінің жалпы отанын шексіз сүйетін әрбір қазақстандықтың еңбегі. Иә, олай болса, дәл осындай жастарды бүгін біз студиямызға шақырған едік. Бүгін бізбен бірге боксшы Садриддин Ахметов және актер Самат Әзімқұлов, сондай-ақ болашақ бағдарламасының түлегі. Назарбаев университетінің магистратурасын мемлекеттік басқару мамандығы бойынша тәмамдаған жас кәсіпкер Тілектес Адамбеков. Қош келдіңіздер, жігіттер. Рахмет. Мереке құтты болсын. Бірге болсын. Көңіл-күйлеріңіз жақсы ғой. Керемет. Тамаша. Енді Садриддин Қазақстанның атын әлемге танытып, жеңіс тұғырынан түспей, көк туымызды желбіретіп, әнұранымызды шырқатып жүрген боксшы. Иә. Yeah. Және Самат тәуелсіздіктің құрдасы, тәуелсіз Қазақстанның атын әлемге әйгілеп, жасында жарқ етіп сөнген батыр оғланымыз Бекзат Саттарханов туралы Бекзат хабар арнасының тапсырысымен түсірілген Бекзат фильмінде осы Бекзаттың рөлін сомдаған актер. Yeah. Енді жалпы Садриддин, Самат, сіздер жалпы осы отан деген ұғымды қалай түсінесіздер? Садриддин. Отан деген енді өзіміздің енді жаңағыдай шетелде жүргендіктен өзімізге отан деген өте қатты ыстық. Қазақ елінің көктуын желбірету біз үшін үлкен. Дауысыңызды сәл көтеріп сөйлесеңіз. Біз үшін үлкен қуаныш, қазақ елінің көктуы көкке желбіріп жатқан кезде. Қазақ елінде емес, шетелде желбіріп жатса біз үшін үлкен қуаныш. Сондықтан отан деген мен үшін өте ыстық. Қандай сезімде боласыз сол уақытта? Көк тудың желбірегенін көрген кезде, Қазақстанның әнұраны шырқалып жатқан кезде, жеңіс тұғырынан көрінген кезде қандай сезім көкірегіңізде, бойыңызды кернейді? Оны әрине сөзбен айтып жеткізу өте қиын. Оны тек сезініп көру керек. Сондықтан ол өте қатты қуаныш. Осы қазір осы жасқа дейін келіп, ең үлкен қуанышымыз осы. Аллаға шүкір. Дәл қазір осы қазақ еліміздің көкке желбіріп жатқан кезде біз үшін үлкен қуаныш. Кеше ғана аргентиналық боксшыны жеңдіңіз, иә? Құтты болсын. Нокаутпен жеңіпсіз. Құтты болсын. Рахмет үлкен. Бәрекелді. Аға. Ал Самат, енді өзің қазақ халқында қадірлі ұлдың рөлін сомдадың, өзің де мына кинода жеңіс тұғырында тұрдың. Енді қандай сезімде боласың сондай сәттерде? Енді әрине ең бірінші бүгін үлкен мереке еліміз үшін.
біздің халқымыз үшін, сонау ата-бабамыздың аңсап кеткен тәуелсіздігі, барша қазақ елін құттықтағым келеді, барша қазақ еліне қайырлы таң дегім келеді. Бәрекелді. Керемет сәт болып тұр. Енді әрине отан деген ұлым, ол әрине отан отбасынан басталады дейді. Ең бірінші отбасымыз, екіншіден бүкіл еліміз, мен үшін әрқашанда ыстық осы тәуелсіздіктің өзі. Енді осы тәуелсіздікке жетуге қандай да бір жан берген, қан төккен біздің ағапкелерімізге, ата-бабаларымызға, рухтарына тамсыз тағзым етеміз осы сәтті пайдаланып. Бәрекелді, рахмет. Рахмет. Енді тілектестің біз мемлекеттік бағдарлама бойынша, болашақ бағдарламасы бойынша шетелде оқып келгенін білеміз. Шынымен де тілектес, біздің ел қиын қыстау заманға қарамастан 1993 жылдан бастап болашақ бағдарламасын бекітіп, сол жаққа бір талай жастарды жіберіп оқытты, иә? Содан кейін осы елге қайтып келдіңіз. Шынымен де енді қаншама жас әлемнің ең үздік университетінде білім алып тәжірибе жинады. Солардың бірі өзіңізсіз. Сол тәуекел қазіргі таңда ақталды ма? Және жемісін беріп жатыр ма? Біздің білуімізше сіз қазір кәсіпкерсіз, е? Иә. Әрине жемісін көріп отырып, неге десеңіз, мен өзім ауылдан шыққан жас қазақтың баласымын. Ешқашан өзім енді кішкентай кезімде армандаған болмаса, бірақ түсіме ешқашан кірмепті. Мынау ата-бабамыздың қаламы тимеген, аяғы баспаған жерге біз өзіміз басамыз деген сияқты. Сіз қай жақтан оқыдыңыз? Мен негізі Қытайда оқыдым, сосын ақшта да жұмыс істедім. Мен әртүрлі мемлекеттерде жүргеннен кейін шетелде жүріп, басқа мемлекеттің азаматтарымен жаңағы ой өрісің, ойлау қабілетің, білімің төмен емес, сол деңгейде екенін білген кезде, сол кісілермен, сол әртүрлі тілмен сөйлесе алған кезде бір керемет сезімге ие боласың. Я қазіргі таңда мынау халықаралық компанияны басқарамын. Мына өзім негізі инвестиция саласында, жаңа технология саласында жұмыс істеймін. Мен мамандығым жаңа телекоммуникация, жаңа технология. Сол Канада инвесторларын алып келдім Қазақстанға. Екі жылдың ішінде 1 миллион доллардай тарттық. Сол салада жұмыс істеймін. Жақсы, бәрекелді. Енді ендеше, құрметті қонақтар, сұхбатымызды түйіндесек, бір-бір ауыз мерекелік тілектеріңізді айтсаңыздар. Садриддин, бүгін қазақ елінің енді келіп жатқан төл үлкен мереке ғой қазақ елі үшін. Сондықтан қазақ елін барша жанұясы бар адамдар бар, жанұясы жоқ адамдар бар, қандай қазақ елінің тұрғындары болса да барлығын осы келіп жеткен төл мерекесімен бар қазақ елін шын жүректен құттықтаймын. Отбасыларыңыз аман болсын. 2020-ға қойған мақсаттарыңыз Алланың қалауымен орындала берсін иншалла. Рахмет. Енді ең алғашқы, ең бірінші тыныштық қой. Сондықтан да еліміз тыныш болсын. Көптеген елдерде қазір бүлікшілік болып жатыр, қақтығыстар, шетел соғыстар. Содан аман болайық, аспанымыз ашық болсын, тыныш болсын. Және де сол бұрын осы Бекзат ағамыздың ең бірінші олимпиада чемпионы болған кезін халыққа сүйіншілеген осы хабар арнасы болатын. Рахмет, Самат. Сондықтан да хабар арнасына да көп-көп рахметімді айтамын. Сізге көп рахмет. Иә. Барша қазақстандықтарды осы мерекемен құттықтаймын. Шетелде жүрген кезде өз мемлекет жоқ азаматтарды көргенбіз. Соны сезген кезде өзің мемлекетің бар екенін, өзің елің бар екенін білеміз. Сол үшін Қазақстан жасай берсін. Әр отбасыда тек қана бақыт, қызық, қуаныш тілеймін. Тамаша тілек, көп рахмет. Биылғы жылды жастар жылы деп атап өттік. Жастарға үлкен сенім артылып отыр. Сондықтан сіздер де мына еліміздің тәуелсіздігі өздеріңіз секілді жігерлі жастардың арқасында нығая беретін болады. Сондықтан жеңістен жеңіске, жүлдеден жүлдеге жете беріңіздер. Рахмет. Көп рахмет сізге. Тәуелсіздіктің тағы бір жемісі Шымкент шаһары. Алматы мен Нұр-Сұлтан сияқты миллион тұрғыны бар қала қатарына қосылды. Енді елімізде 3 мегаполис бар. Ал Қазақ хандығы мен түркі әлемінің жүрегіне айналған Түркістан қаласы облыс орталығына айналды. Иә, Түркістан қаласы елбасы бекітіп берген тұжырымдамаға сәйкес 3 бағытта дамып келеді. Яғни тарихи, рухани, мәдени және әкімшілік іскерлік бағытта. Мәселен, тарихи аймақта жаңғырту, қалпына келтіру жұмыстары, ал рухани мәдени аймақта 7 нысанның құрылысы қарқынды жүргізілуде. Түрленген Түркістан туралы арнайы бейнематериалға назар салайық. Бұл жаңа Түркістан, жаңа қала. Бір жылдың ішінде мұнда көп өзгеріс болды. Қала әкімшілік іскерлік және мәдени рухани болып екіге бөлінді. Біз қазір әкімшілік іскерлік орталығындамыз. Мұндағы облыс әкімдігінің ғимараты жақындығына бітіп пайдалануға берілді. Енді жаңа облыстың болашағы мен дамуына қатысты жиындар осы ғимараттың ішінде өтетін болады. Ал әкімдік ғимаратының екі қапталында департаменттер мен басқармалар үйінің құрылысы жүріп жатыр.
сәулеті ерекше нысандар қалаға көрік беріп, ажарын аша түсетін болады. Мына біз тұрған алаң Нұрсұлтан деп аталады. Бұл Елорданың Түркістанға тартуы. Ал артымызда тұрған төрт қабатты шыны ғимарат медиа орталық. Оны Алматы қаласының әкімдігі салып берген. Ахмет Яссауи мазалейін білесіздер, айналасының барлығы туристік нысандарға тола болады. Бұның да жаңа айналасы 98 гектардай жерлердің барлығы игеріліп, игерілетіндей жағдайға жобалар жасалынады. Қаланы дамытуға ұлттық компаниялар мен бизнес өкілдері де атсалысып, 30-ға жуық нысан салуда. Әкімшілік іскерлік орталық аумағында жалпы ауданы 135 600 шаршы метр болатын 52 тұрғын үй жыл соңына дейін пайдалануға беріледі. Ал 11 жалдамалы үйдің құрылысы аяқталып, мемлекеттік қабылдаудан өтті. Сондай-ақ Қожа Ахмет Яссауи кесенесі маңындағы рухани мәдени орталық аймағында 11 нысанның құрылысы жүріп жатыр. Ұлы дала елі орталығы, шығыс моншасы мен базары, Қожа Ахмет Яссауи мұражайы мен орталығы, түркі халықтарының ғылыми кітапханасы, неке сарайы, қабылдау орталығы, әуенді су бұрқақ және амфитеатр. Бұлардың кейбірінің құрылысы бітіп, пайдалануға беруге дайын тұр. Солардың бірі сәулеттік кескіні ерекше ғимарат амфитеатр. Мың орынға лайықталған заманауи кешеннің жалпы көлемі 2400 шаршы метрді құрайды. Еліміздің тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Түркістан қаласының облыс орталығы атану құрметіне орай республикамыздағы өзге облыс әкімдіктеріне жаңа облыс орталығына бір-бір нысаннан салып сыйға тартуды тапсырған болатын. Амфитеатр Маңғыстау облыс әкімдігінің сыйы. Бүгінгі күнде Түркістан қаласының 2050 жылға дейін даму стратегиясын біз дайындап, әзірлеп үкіметке жолдадық. Ол стратегиямызға сәйкес 2050 жылы Түркістан қаласы туристік әлемдік үш қалаға жету қажет. Ол Иерусалим, Стамбул және Рим қалалары. Бізде сол деңгейге жетсек деген жоспарымыз бар. Бүгінгі Түркістан бұрынғы Түркістан емес. Бүгінгі дейін атқарылған шаруа үлкен істің басы ғана. Қаладағы алып құрылыстың қарқынына қарап, ертегідегі ертөсіктей күн санап өсіп келе жатқанын көресіз. 2035 жылы мұнда 350 мың адам тұрады. Ал 2050 жылға қарай қала халқының саны 1 миллионға жетеді. Себебі өткен жылдың өзінде облыс орталығына 20 мыңға жуық адам қоныс аударған. Алматыдағы 180 метрлік тәуелсіздік монументі егемендігімізді дәріптеп, абыройымызды асқақтатып тұратын еңселі ескерткіш. Жыл сайынғы дәстүрмен биыл да монументке гүл қою рәсімі болады. Ендеше дәл қазір алматылық әріптестерімізбен тікелей эфирге шықсақ. Ұлан, қайырлы күн. Алматыдағы мерекелік көңіл күй қалай? Жалпы тәуелсіздік монументіне гүл қоюға келген халық көп пе? Ұлан, ассалаумағалейкум зейін, қайырлы күн жансая, армысыздар, құрметті көрермендер, мереке құтты болсын. Иә, көңіл күй өте тамаша, гүл қоюға келген халықтың саны өте көп. Міне қазір ғана тәуелсіздік монументіне гүл шоғын қою рәсімі басталды. Алғашқы гүл дестені қала әкімшілігі қойды. Одан кейін ауған соғысының ардагерлері, қалалық ардагерлер кеңесінің мүшелері, жастар ұйымының өкілдері, саяси партиялардың мүшелері, қоғамдық ұйым жетекшілері мен мүшелері келіп, тәуелсіздікке тағзым етіп, осы жерге гүл дестелерін қояды. Бұл монумент 1996 жылы тәуелсіздіктің 5 жылдығының құрметіне қарай ашылған болатын. Содан бері тек қана Алматы жұртшылығы емес, бүкіл қазақ жұртшылығы үшін тәуелсіздіктің символына айналып отыр. Қазір менің қасымда белгілі жазушы, кинодраматург Смағұл Елубай мырза тұр. Смағұл Абатұлы, мерекеңізбен. Тәуелсіздікті қалай түсінеміз, оның түпкі мақсаты неде? Құрметті ағайын, армысыздар, 1991 жылы дәл осы күні қазақ тарихының жаңа парағы ашылды. Және бұл парақты қазақ деген халық, қазақ деген ұлт өз қолымен жазып ашты. Және дәл осы күнге біз қалай жеттік десек, темір етігіміз теңгедей болып, темір таяғымыз тебендей болып әрең жеткен едік. Біз бүгінгі жетерден бұрын біздің ата-бабамыз ат белінен түспеген еді. Желбіреті ту байлап, желкілдеті ат сайлап, олар
бүкіл ғұмырын күреспен өткізген еді. Қандай күреспен өткізді десек, не үшін өткізді десек, мына сіз бен біздің босағада қалған басымызды төрге шығарайын деп күресті. Мына сіз бен біздің босағада қалған елімізді өрге шығарайын деп күресті. Неке осылай күрес кешегі 90-ға дейін жалғасты. Құрметті әлеумет, сол тәуелсіздік жариялаған күннен бастап қазақ деген ұлт әлемнің аламан бәйгісіне қосылды дер едік. Өйткені әлемде 5000 халық болса, сол 5000-нің 180-нің ғана маңдайына тәуелсіз мемлекет болу жазылған екен. Біз сол күні, тәуелсіздік күні, яғни бүгін сол 180-нің қатарына ендік. Содан бастап біз ғасыр аламаны дейтін бәсеке бәйгеге түсіп кеттік. Мінекей арадан 19 жыл өтті сол күннен бері. Біз сол 180-нің қазір дәл ортасындамыз. Яғни әлем бойынша шабысқа қатысқан жүйріктердің 180 елдің 50-шісі болып келе жатырмыз. Және алдымызда асқаралы арман бар. Біз 30 жаңағы бәйгінің алдындағы елдің арасында жетсек па деген. Жақсы Смағұлаға, салиқалы сұхбатыңызға рахмет. Құрметті көрермендер, енді гүлдестеден қою рәсімінен үзінді ұсынамыз сіздерге.